Құрметті отандастар, достар, өздеріңізге мәлім, халқымыз соңғы жылдары күрделі қиындықтарды кешіп келе жатыр. Жылдан жылға мемлекетімізде жемқорлық пен ұрлық өршіп барады. 30 жылдың ішінде Қазақстан жемқорлық рейтингісі бойынша әлемдегі озық мемлекеттердің қатарына қосылды. Біздің елде бюджет бұрынғыдай миллиардтап емес, қазір триллиондап тоналып жатыр. Орташа есеппен қазынадан жыл сайын 1,5-2 триллион теңге шетелге шығарылуда. Ал қазақ халқы өз жерінде, өз елінде үйсіз, күйсіз, баспанасыз кедейдің күйін кешіп келеді. Алтын таудың үстінде отырсақ та, соншама қазба байлықтары Қазақстанда болса да, 1 миллионнан астам қазақстандық аштықпен күнде күресуде. Әрбір қазақтың отбасы банктердің алдында белшеден қарыз. Биліктің қол астындағы банктер халыққа 5-6 триллион теңге көлемінде тұтынушылық несие таратып, оны 10 есе қылып қайтарып алып отыр. Қазақстанның бар байлығы небары 130 адамның қолында. Олардың есімдері бәріне мәлім. 30 жыл бойы жалғасып келе жатқан мұндай ұлтқа қарсы қылмысты тоқтату ұлтым деген әрбір азаматтың парызы. Сондықтан құрметті Қазақстан оппозициясының азаматтары, жылдар бойы жеке-жеке күш салып келесіздер. Ол ерліктеріңізді ерекше құрметтеймін. Бірақ бүгінгі уақыт талабы мүлде басқа картинаны көрсетіп отыр. Сол себепті баршаңызды күш біріктіруге шақырамын. Бәріміз бір елдің баласындай, бір жұдырыққа жұмылған бес саусақтай араздықтың бәрін ұмытып, бірігуіміз керек. Қазіргі қылмыскер жүйенің бізге қарсы құрған шынжырын үзуіміз керек. Сондықтан мен Қазақстан біріккен оппозициясының ұлттық үйлестіру кеңесін құруды ұсынамын. Бәріміз осы кеңесте басымызды қосып, халықтың алдында тұрған мәселенің шешімін бірге табайық. Егер басымыз қосылса, біз билікке қарсы әрекет етудің амалы мен жоспарын бекітеміз. Барша оппозициялық белсенділерді осы іске шақырамын. Жанболат Мамай, Ермұрат Бапи, Тоғжан Қожалиева, Акижан Қажыгелдин, Димаш Әлжанов, Еркін Рақышев, Жарылқап Қалыбай, Балташ Тұрсынбаев, Рысбек Сарсенбай, Әсем Жапишева, Гүлжан Ерғалиева, Асия Төлесова, Алия Жолболдина, Асхат Рахымжанов, Сырым Абдрахманов, Азаматхан Амыртай, Макс Боқаев, Мұхтар Тайжан, тағы да басқа халықтың мүддесін қорғауда белсенді позициясын көрсеткен барлық қайраткерлерді бірігуге шақырамын. Егер шынымен де елдің, халықтың мүддесін ойласаңыздар, біз бірігуіміз керек. Бірге жұмылып, халыққа адал қызмет атқарайық. Елдің тірегі болайық. Барша оппозициялық белсенділерді осы іске шақырамын. Қазақ елінің ертеңі үшін жұдырықтай жұмылудан басқа амалымыз жоқ. Құрметпен тіркелмеген ел тірегі партиясының төрағасы Нұржан Әлтаев.